Саламатсыздар ма, құрметті тыңдаушылар. Темірбетон конструкцияларын жобалау пәні бойынша практикалық сабақ 14. Ортасынан сығылған темірбетон элементтерді есептеу, есептің екінші түрі. Бұл жерде сығылған элементтің көлденең қимасының өлшемдерін анықтауымыз керек. Арматураның қимасында ауданының анықтауымыз керек, значит. Осыған арналған есеп бастапқы берілгенде мынау жаңағыдай алдыңғы видео урокта айтқанындай ортасына сығылған және ортасынан тыс сығылған болып бөлінеді. Бұл жерде берілгенде бастапқы берілгенде берілгенде бетон класы, арматура класы, бойлық күш, ұзақ мерзімдегі бойлық күш, үстінің ұзындығы 4 метр. Табуымыз керек. Үстінің көлденең қима өлшемдерін и арматурасын анықтауымыз керек. Арматураның көлденең қима өлшемдерін анықтауымыз керек. Так, бұл жерде есептеуде біз арматураның біріншісінде беріктік көрсеткіштерін анықтаймыз. Бетон мен арматураның РБ B25 кезінде 14-те 5 мегапаскал. Арматура АС негізінде РСК сығылатын элемент болғаннан кейін К қосылады. РСК 365 мегапаскал. Екінші жолда оны мына РС-тердің бәрін таблицадан анықтаймыз. Екінші жолда ETA FI-ді бірге теңдеп аламыз. FI-ді ETA-ны бірге теңдеп аламыз. Mu коэффициентін оптимальный кезіндегі 0,1%-ді арматуралаймыз деп есептейміз. Одан кейін AB мәліметін анықтауымыз керек. AB-ның формуласы көрсетіліп қойған. Так, мен сразу шығару жолын көрсетем. 1900 көбейтілген 10-ның 3 дәрежесі 0,01 көбейтілген 365 365 ньютон на сантиметр квадратқа айналдыру үшін 100-ге көбейтеміз. Қосылған 14-те 5 тоже ньютон айналдырған кезіндегі мәлімет. Сонда 10,46 сантиметр квадрат екен шығады. Осыдан BH-тың мәндерін тауымыз керек. Ол осының түбір астындағы мәлімет шығарсақ, BH-тың өлшемдері шығады. 10,46 8 сонда шығады. 32,3 сантиметр. Оны жуықта бізге 5-ке бөлінді мән болып шығу керек. Сол үшін оны 35 сантиметр деп қабылдаймыз. Значит, BH-тың өлшемдері 35-те 35 деп қабылдап аламыз. Енді 4-ші жолды L-нолевойды H-қа NL-ді N-ге қатынасы арқылы біз анықтауымыз керек. L-нолевой мысалы L-нолевой H-қа 400 сантиметрді ала берейік. 400 бөлінген 35-ке ол болады 11,43. NL-дің N-ға қатынасы 1,5 бөлінген 1900-ге ол тең болады 0,8-ге. Осы мәліметтерді біле отыра біз FIB мен FIR мәліметтерін анықтаймыз. Значит, FIB мынау показательдер, мынау көрсеткіштер бар кезінде FIB тең. Оған арнайы өзінің кестесі бар, Байков-Сигаловта көрсетіліп қойған таблицасы бар. FIB
0 bütün 88 25 fi r 0 bütün 89 75'ki teng. Şimdi o şirden fi de anıqtağımız gerek. Bundan tömende görsetilip duran fi'nin mänini anıqtağımız gerek. Fi teng 0 bütün 88 25 kosılgan 2 0 bütün 89 75 minus 0 bütün 88 25 köbeytilgen köbeytilgen ayağa körsetip berin köbeytilgen tak 365 365 o 100'ge köbeytemiz köbeytilgen 10 468 bölüngen 14'te 5 100'ge 10 46 8 sonra teng boladı 0 89. Şimdi mana o yerde sizlerde sorak çıktı. Mana 10 468 degen IS'ti kayaqtan IS kosulgan IS strik kayaqtan çıktı degen o mana formuladan çıkat mu teng. Mınandai formula bar IS kosulgan IS strik AB katnası biz aytdıq ya 100 na 1% dep alamız sonda 0.01 dep. Sol kezde IS kosulgan IS strik 0.01 köbeytilgen 10 46 1046 8 sonda çıkadı 10 46 8 santиметр квадрат. Осы мәлімет мына жерге қойылды. Так, енді 5-ші жолда 5-ші жолда біз IS-ті анықтауымыз керек. Мына жерде көрсетіліп тұр формуласы. Сонда IS тең 1900 10'nın 3 derecesi. Так, 09 089 көбейтілген 365 100'ге көбейтіп аламыз. Минус так, минус минус 10 46 8 көбейтілген 14'te 5 бөлінген 365'ке сонда шығады 23'te 23'te 4 сантиметр квадрат шығады. 6-шы жолда bunu IS'ti bile otura biz kesteden kaça ştuk diametr kaça ştuk armaturamın diametrini anıqtaymız. Sonda 4 ştuk diametri 28'dik A3 armaturası onun IS'i IS faktiski 24'te 63 santimetre kvadrat. O nadan jogarı 23'te 4'ten jogarı. Şimdi 7-ci yolda 7-ci yolda 7-ci yolda armaturanın janağıdayı kazını 6-ci yolmen anıqtadık. 7-ci yolda armaturalı payızını anıqtamamız gerek. Armaturalı payızı sonda 24'te 63 bölüngen 1225 köbeytilgen 100%'a sonda ol 2%'ı kuraydı. Ol bizdi kanağıttandırat. Ekin üstünün en maksimalini armaturalı payızı 3%. 3% ben 0.01%'nin arasında dep üstünde armaturalı payızı kenges berilet. Bizge mına kanağıttandırat. 3%'a deyin.
Өйткені мына жерде 8-ші жолды көрсетіп кетейін мен шарты. М минимум бол керек 0.2% бен біздің шыққан мысалы миу миумыз 2% и максимальный м максимум миу максимум бол керек 3%. Біздің шыққан 2%-ымыз, значит, қанағаттандырады. Значит, біздің қабылданған BH35-35 мәліметі табылды. IS мәліметі мына жерде табылды. IS, IS арқасында диаметр мен саны табылды. Осы шарт бойынша бізді барлық есептеудің нәтижелері қанағаттандырады. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет.